6 балл беруі өте дұрыс емес деп мен оны іштей де ойладым. Мен былай қазір сіздерге нақты айта аламын, 6 балға менің өнерім татымайды. Мен өз өнерімді жоғары балға бағалаймын. Мүмкін кейбір адамдарға ұнамаған шығар, бірақ миллион адам болса, миллион адамның барлығына ұнауым да менің бір міндетті дүние емес. Это нормально, мен оның барлығын түсінемін. Бірақ та не үшін тогда мен әке шешемді ортаға шығардым? Мен сол үшін ғана өкініп қалдым. Онда мен әке шешемді мазаламай ақ қоюым керек еді. Одан да өзім ғана фонограмма, достар, фонограмма жаздырып ортаға шығып өлең айтуым қажет еді. Мүмкін сол кезде менің өнерім бағаланатын еді. Әдемі жылтыр көйлек киіп, ешқандай да киім ауыстырмай, операда жанды дауыс айтпай, Мэрилин Монро болып ана қиналып қырылмай киімді ауыстырмай, би де дайындамай фонограммамды жаздырып мен 10 балл алуым керек еді. Солай болса әділ болар ма еді? Егер дәп мен солай істеп 10 балл алсам, сіздер мені жерден алып, жерге салып, мені жер қылып тастайтын едіңіздер ғой. Бірақ менің қазіргі айтатын, менің өнерімді ол кісілер, егер көзі ашық, көкірегі ояу кісі болса, жаңағы Мадина ханым маған ондай төмен балл бермес еді. Және де ересек кісі ғой, ересек адам, мен ештеңе айтқан жоқпын. Ол егер менің расымен де мінезім жаман болса, бетіне барып айтарымды айтатын едім. Егер мен ол және де эфирде мен әдейі түрімді алған ғой, ана жерде бұлбұлдың бедіреген түрін қараңдар деген сияқты адамдар жазып жатыр да, өте көп адамдар. Значит, за то, что твои родители были отняли 2 балла, а то, что Тимурдың родители... Я не знаю, вот именно, мен сол жағын ойлап қарадым, да, басқа адамдардың қатысушылар шықты. Қатысушылардың жанкүйерлері тоже бал бермейді емес береді, бірақ маған келген кезде былай айтқан болатын. Сен өзіне қосылақты отырған қатысушыларды шығармайсың, өйткені сол қатысушылардың жанкүйерлері саған дауыс береді, ол адал болмайды дегендіктен, мен өзімнің серігіммен ғана және де шет жақтағы адамдармен алып шығу дұрыс па деп ойлаған едім.